Зал, қымбатты көрермен, біз бағдарламамыз одан әрі жалғастырамыз. Мың бір түннің бүгінгі жұлдызды қонағы Мұхамедәлі Жүгінісов. Арнайы сіздер үшін. Ойындама, жүрегімде ешкім жоқ, ойнама. Көздеріңе көрдім ол, сен секілдім мені ешкім тербемет. Келші бері сөйлесек бет-бет. Уайымдама, жүрегімде ешкім жоқ, ойнама. Көздеріңе көрдім ол, сен секілдім мені ешкім тербемет. Келші бері сөйлесек бет-бет. Шынымен де оны сүйіп қалдым. Жүрегімнің бөлегін бер махаббатқа бар. Сүйгеніңді қадірлемегенің ол, таза махаббатқа жат. Олай болса бұл дегенің нағыз махаббат. Жүрегімнің бөлегін бер махаббатқа бар. Сүйгеніңді қадірлемегенің ол, таза махаббатқа жат. Мың бір түннің жұлдызды қонағы Мұхамедәлі Жүгінісов. Қош кел. Қош көрдік. Көңіл күй, бәрі жақсы ма? Бәрі жақсы, ассалаумалейкум. Қайырлы кеш. Қайырлы кеш, әніңіз өте әдемі. Шақырандарыңызға көп көрі әлді. Алдында бір рет естіген бір форумда. Соның енді әдемі қосылып бірге айттым. Кәдімгідей, TikTok-та, Reels, Instagram барлық жерде хит қой негізі. Мынадан бастайық әңгімені. Стористі ақтарып шықтық негізі келердің алдында. Instagram-мен іздейміз ғой. Сол жерде мына бір видеоны көріп қалдық, қосып алайық. Жұмыс барысы. Данираға скажите подписчикам что-нибудь. Отапшынов, менің саунд продюсерім. Қазіргі таңда бізде бірнеше ән шығардық, бірнеше туынды шығардық. Уақыт ұрлама деген сияқты. Және де Может снова деген туындылар шығардық. Осы жақын арада жаңа сіздерге туынды дайындап жатырмыз.
Бұйырса жарыққа шығады. Мәссаған, керемет, керемет. Негізі, жалпы әншілердің екі түрі бар дейді. Бірі графикпен жұмыс істейді. Таңғы 10-нан кешкі 6-ға дейін студияға барып келеді. Бір ақпарат көздерінен Eminem сондай деп оқыдым. Ал кейбірлері керісінше, әсіресе біздің әншілер түнмен жұмыс істейді. Түнмен жұмыс істейді, күндіз ұйықтайды, түнде жұмыс істейді. Сіз қай тарапқа жатасыз? Енді арғалай, бірақ та қазір енді өнер туралы айтатын болсам, өзімнің көп уақытымды мен өнерге салып жүрмін. Байқауларға дайындалып жүрміз, жаңа-жаңа туындылар дайындап жатырмыз. Енді сөз қысқаша айтатын болсақ, өзімнің көп уақытымды өнерге арнап жүрмін. Күндемей, түндемей. Кейде түнделеп те қаламыз, таңға дейін отырып қаламыз. Кейде бір сағат жұмыс жасаймыз, кейде таңға шейін жұмыс жасаймыз. Енді ол шабытқа қараймын. Арғалай болады, шабытқа байланысты және де жұмыс барысына да байланысты. Осылай. Негізі байқағаным сіздің әндеріңіз арасында қазақша әндермен қатар орысша әндер де бар екен. Яғни бұл не себепті орысша әндер жазып жүрсіз? Әлде ТМД мемлекеттеріне арнап отырсыз ба бұл? Аудиторияны сол жерден іздеп жүрсіз ба? Енді менде орыс орысша орыс халқы қарайды менің Instagram желісімде де және де орыстар да бар. Басқа өзге ұлт өкілдері болғаннан кейін ол кісілерді де зейінсіз қалдырын келмейді. Оларға да арнап бір орысшада ән шырқап сондай туындылар шығарамыз. Ендеше Димаш ағаңыз секілді ағылшынша да айтатын шығарсыз. Енді Димаш аға сияқты ән айта алмаймын әрине. Бірақ та Димаш аға сияқты ағылшынша әндер де шырқаймын. Тамаша. Енді ақыры шығармашылық туралы айтып жатырмын. Саунд продюсеріңізді таныстырдыңыз. Ал композиторлармен кіммен жұмыс жасап жатырсыз қазір? Нақты бір композитормен жұмыс жасайсыз ба? Әлде әртүрлі композиторлардың әндерін тыңдап көресіз бе? Жоқ. Негізінде көбінесе таңдамаймын. Жақсы талантты, мықты-мықты композиторлар бізде Қазақстанда көп қой. Астанада да, қай қаланы алып көрмесең де, әр қалада мықты-мықты композиторлар көп. Осы жақында соңғы шыққан Растеруно атты әнім, Руслан деген, мысалға, қатты танымал композитор болмаса да, жаңа бір жанрды өзіміз экспериментировать етіп, көріп, шығарып көрдік. Жақсы болған сияқты, халық қонаған сияқты. Бірақ та енді қазір Данияр Оташынов саунд продюсерімізбен бірге жұмыс жасап жатырмыз. Мысалы, уайымдаманы жазған Мұрат Қабылов, е? Уайымдаманы жазған Мұрат Қабылов, е? Мирас ағаңа да негізі бастапқы мансабын бастаған кезде біраз хиттерді шығарып берген сол жігіт негізі, е? Иә, Мұрат Қабылов Мирас ағамның көптеген әндерін жазған кісі ғой. 30 шақты ма, қателеспесем, 50 шақты ма әндер жазып берді. Маған екі ән жазып берді. Уайымдама және де Тәтті би деген. Бірден хит, мысалы. Иә, бәрәл алды. Жалпы байқағаным қазір көп әншілер, әсіресе жастардың арасында әндерін жазғаннан кейін оны әлеуметтік желілерге салып, бір ғана шумағын салып көреді, тексеріп көреді, иә. Сосын кейін барып толығымен шығарып жатады. Сіздер де сөйтесіздер ме қазір? Жалпы әндерді қазір әлеуметтік желіге билегенге ыңғайлы етіп жазады екен, немесе вирус болып кететінде ары қарай таралып кететінде қылып жазады екен. Сіз де сөйтесіздер? Иә, әрине сізбен келісем. Қазір көп әншілер өздерінің ән қалай алдағы уақытта хит бола ма, болмай ма деген үмітпен, сондай үмітпен салады ғой. Ән қайырмасын 30-20 секунд. Енді қазіргі таңда социальный сеттер, Instagram желі сияқты, TikTok желісі сияқты сондай социальный сеттермен қолданып, біраз адамдар, әншілер хит болып жүр қазір. Иә, біз солай жасаймыз. Міне осы жақын бір-екі күн бұрын бір ән салдық, соны көрдік. Халыққа ұнап жатқан сияқты, бірақ әлі тексеріп көріп жатырмыз. Алдағы уақытта қалай болатын, енді көреміз. Ән ұнаса, егер де халыққа ұнап жатса, бұйырса, онда шығарамыз. Енді ән демекші, осында сұрағым келіп тұрған, әндеріңізге де халыққа жіберіп тексеріп жатсыз ғой. Ал өзіңіздің өнерлі ағаларыңызға тыңдатасыз ба? Мәселен, Мирас ағаңызға.
Әрине тыңдатам. Мирас, сіздің әндеріңіздің бәрін тыңдап, жалпы сіздің музыкалық талғамыңызға, сіздің әртіс ретінде енді бастап келе жатқан әр іс-қимылыңызға бағасын бере ме? Әрине береді. Мирас аға мен Рустем аға, олар мен кішкентай кезімнен бері, жалпы Рустем ағаны алатын болсақ, жалпы сахнада өзіңді қалай көрсету, өз-өзіңді ұстау, қандай талғам, қандай әншілер тыңдау керек, қандай жанр тыңдау керек деген сияқты, қандай әндер тыңдау керек, қандай байқауға бару керек деген сияқты. Менің әнші ретінде қалыптасуыма өзінің сондай үлкен бір үлесін қосқан кісі Рустем аға. Мирас аға енді әрине тыңдайды әндерімді. Егер де ұнайтын болса, өз пікірін білдіреді. Мына бауырым осы өлең жақсы деген сияқты. Ұнамаса ше. Ұнамаса айта ма? Үндемейді. Ұнамаса үндемейді. Ұнамаса ештеңе демейді. Ол жақсы қасиет қой негізі. Енді Мирас туралы айтып отырсың, ағаларың туралы. Қазір жас толқын деп айтайықшы. Мирас бар, өзге оның достары бар, стадион жинап жүрген әншілердің қатарында қазіргі таңда үлкен концерттер береді. Енді Мирастың концертінде бірге шығып, өнер көрсету, ел аралау деген бір ортақ жоспар бар ма негізі? Ұсыныс болды ма біреуден, әлде ешкім-ешкімге ұсынған жоқ болды? Енді шынымды айтатын болсам, ол мен үшін арман. Сондай армандарының бірі. Бірақ та енді әрине Мирасаға ол кісіде көп қой концерттер. Алматы тур жасайды, турмен жүреді, Қазақстанды аралап жүреді. Енді ол кісінің де қолы тимейді енді. Мен де қолым тимей қалады арасында, өзімнің жұмыстарыммен жүріп қаламын. Бірақ та енді әрине ағамның 2020 жылы, қателеспесем, Алматыда өткен және де Астанада өткен концерттеріне қатыстым, ән кештеріне. Үлкен концерттер ғой. Үлкен стадиондағы болған концертте ән шырқадым. Сонда ән шырқап, керемет күшті әсер алып қайттым. Осы бағдарламадан бірнеше бағдарлама бұрын бізге қонаққа келген жұлдызды қонағымыз Өктем Алтаев, Бағжан Октябрьдің әкесі. Сол кезде ол кісі де айтып еді, баламның концертіне қатысуға армандаймын деп. Енді сіз ағаңыздың концертіне қатысуға армандайды екенсіз. Жалпы қандай, тағы да қандай армандарыңыз бар осы өнер саласына қатысты? Өнер саласын алатын болсақ, әрине менің ең басты арманым ол біздің қазақ еліміздің, біздің қазақ ұлтымызды және біздің туымызды барлық әлемге көрсетіп, барлық әлемге мойындату. Ең басты мақсатым. Енді негізі сіз бірінші кезекте қалай айтсақ болады, эстрададан бөлек кішкентайыңыздан басып, оны барлығы біледі ғой, байқауларға қатысатын әншісіз. Әлде қатысып жүрсіз, отандық біраз тележобаларға қатысыңыз. Көбіне шетел асып түрлі байқауларға қатысып жатады сіздің әріптестеріңіз. Онда жоспарлар бар ма негізі? Қазір жаңа ғана эфирдің басында айтып кеттім. Қазір байқауларға дайындалып жүрмін, үлкен-үлкен байқауларға. Шет жағасын ашып айтып жіберсеңіз сол тұрақтырақ. Өтірік соқпай қойын, өтірік әңгіме болмасын енді. Шындығымды айтайын, нақты таңдаған әлі байқау жоқ. Осындай байқау деген сияқты, осындай байқауға қатысам деген. Нақты байқау жоқ, таңдаған, бірақ та дайындалып жатырмын. Ойда бар. Ойда бар. Это орысшалап айтқанда в разработке дейді ғой. Қазір сол процесс болып жатыр, сол процесс жүріп жатыр. Енді бұйырса алдағы уақытта жақын күндері көреміз. Адамдар бір кісі солмен айналысып жатыр. Енді сол ары қарай көреміз, қалай болады. Маған өзіме қызық болып тұр негізінде. Тамаша. Енді біз тілекшіміз Мұхаммедәлі. Қалай болса да, расымен де кішкентай кезіңнен бастап бүкіл көрерменді таң қалдырып жүрген жігітсің. Сондықтан да шығармашылық табыс тілейміз. Хиттерің көп болсын, әлемдік деңгейдегі байқауларда топ жара бер. Алар асуларыңыз көп болсын. Бүгін сіз тағы да қандай ән алып келдіңіз өзіңізбен бірге? Көрерменге қандай ән сыйламақсыз? Әмин, айтқаныңыз келсін. Көп-көп рахмет сөздеріңізге, шақырғандарыңызға. Сіздерге біріншіден көп-көп рахмет. Осындай көңілді күшті керемет сұхбат болды бізде. Тағы да сіздерге уақыт тұрлама деген Данияр Оташынов жаңағына стористе көрсеткен сол кісінің жазған әні. Соны қарсы болмасаңыздар, сіздерге орындап берейін. Әрине, микрофон сізге ұсынайық. Қымбатты көрермен Мұхаммедәлі Жүгінісов арнайы сіздер үшін мына сахнаны ән шырқайды. Ал біз сіздермен ертеңге дейін қоштасамыз. Аман болыңыздар. Білесің бе, әрине я білесің, күннен күнге мұң өзгеріп жүресің. Бұл жолы қандай жанды сүйесің, қызғантап намысыма тиесің. Өміріме осың қосқан үлесің, сөздеріме қашан құлақ түресің. Өтірік бақытты боп күлесің, өкініп құшағыма кіресің. Тыңда мейлі, тыңдама,
Ауадай, сендей маған ерексің. Бәрі-бәрі жәсін, бәрінен бөлек.